қасым жомарт тоқаевтың коррупциямен күрес жөніндегі кеңесте бірнеше мәселеге кеңнен тоқталған білеміз салық және кеден саласындағы сыбайлас жемқорлыққа байланысты айтқанына тоқталсақ қытаймен өзара сауда саттық туралы екі елдің статистикалық мәліметтері екі түрлі олардың арасында миллиардтаған доллар айырмашылық бар тұр, бұл көрсеткіш 507 миллиард долларға жетті мұндай үлкен айырмашылық қалай пайда болғанын ешкім түсіндіріп бере алмады ашығын айтқанда бұл контрабанда келеңсіздіктің бар екенін кәсіпкерлер де растап отыр сауалнамаға қарасақ шетелмен сауда жасайтын адамдардың 90 пайызы жемқорлықпен бетпе -бет, бет келген оның ішінде 45 бес кеденшілерге пара беруге мәжбүр болған сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл агенттігі шығыс қазақстан облысындағы үш көліктік бақылау бекетін жемқорлық әбден жайлағанын анықтады елімізде мұндай 49 бекет бар кеден және көліктік бақылау саласындағы парақорлық транзиттік әлеуетімізді толық пайдалануға мүмкіндік бермей отыр монополистер туралы келтірген мысалы Тиісті бөәкілетті органдар бағаны белгілеген кезде оның қаншалықты негізді екенін мұқият қарау керек мұның астарында экономикалық себептен бөлек біреудің жымысқы әрекеті жатқан жоқ па деген сауал туындайды мысалы отандық өнім өндірушілер темір жол саласын жемқорлық жайлағанын айтып үнемі шағымданады кәсіпкерлер нақты бір нысанға апаратын темір жолды пайдаланғаны үшін төлейтін ақының көлеміне байланысты наразылық білдіруде осыған орай бір уақытта бірнеше өңірден қостанай шығыс қазақстан түркістан ақмола және павлодар облыстарынан арыз түскен монополист компаниялар бағаны өз бетімен еселеп өсірген бұл халық тұтынатын тауарлардың бағасына бірден әсер етеді